Үйленсеңіз, махаббатпен үйленіңіз. Сый ізетпен сізді сүйсін сүйгеніңіз. Адалдықты пәк жүрекпен сақтайтында бөрілер мен аққулардан үйреніңіз. Жылдар бойы күтсеңіз де тосып үнсіз, үй болуды асықпаңыз, тосылыңыз. Жанұяның босағасы өткінші емес, өз жартыңа жаңылыспай қосылыңыз. Тапқаннан соң жан жарыңды жақтаңыздар. Адалдықты, сыйластықты баптаңыздар. Қиын күндер туса дағы мойымастан бір ұмтылып, махаббатты сақтаңыздар. Пенделікпен жүрек мұңнан жанбасында, пәк некеден жалықпасын талмасында, ыстық суық басылған соң махаббатың уақытшалық ермек болып қалмасында.